Телеарна түсірілім тобының ауылдарға сапары әрмен қарай жалғасуда. Бұл жолы біз 2000 жылдан аса тарихы бар Қарашық ауылына табан тіредік. Бүгінгі бағдарлама барысында осы ауылдың тыныс тіршілігі жөнінде баян ететін боламыз. Ауылдық округке қарасты үш елді мекенде 10500 халық тұрады. Олар егін және мал шаруашылығымен айналысады. Ауылдағы 4000 гектар суармалы жердің 2000 гектарына мақта, 500 гектарына жүзім, қалғандары бау-бақша өнімдерімен көкөніс, жеміс-жидектер егілген. Қарашық ауылындағы Бағы Жақын шаруа қожалығы ең алғаш 2009 жылы 5 гектар жерге жүзім өнімін егумен айналысқан. Бүгінде оның көлемі ұлғайып, 15 гектар жерден жылына әр гектарына 15 тоннаға дейін өнім алады. Кәсіпкер кәсібін дөңгелетіп қана қоймай, ауыл тұрғындарын да жұмыспен қамтып отыр. Жиын-терім кезінде қосымша 20 шақты адам жұмысқа тартылады. Өнім Ақтөбе, Алматы, Қазалы мен Түркістандық ағайындарға жөнелтіледі. Тамыз айының басында басталған жиын-терім жұмыстары қыркүйек айының ортасына дейін жалғаспақ. 20 гектар егістік алқапқа жүзімнен өзге алма, шабдалы, өрік егіп, жеміс-жидек өсіруді мықтап қолға алуда. Көшетін сарыағаштан алғанбыз, сол жақтан әкеліп отырғызылған. Черная красавица деп аталады. Олардың жемісін центнеріне келетін болсақ, гектарына 20-25 тоннаға дейін жеміс береді. Суперфосфат, аммофос, нитрамофос деген дәрілерді шашып отырамыз. Күздің күні жеміс жинап, қарқатын қырқып, ішіндегі шырпынелерді шығарған екен. Сол күздің күні беріледі олдай нелер, тамақтар. Арғыдай көктемде қайтып ашқан кезде байлап сол жүзім көгеруді қалай бастайды, содан кейін дәрілеу жұмыстары басталады. Әр 20-21 күнде дәріліп тұрылады аралық. Қарашықтықтарын мақта өнімін өндіру бойынша жылда рекордтық көрсеткішке жетіп, алдыңғы орынды бермей келеді. Кеңес кезінде мақта өсірумен айналысқан ауыл тұрғындары әлі күнге дейін ағалтын өндіруден алдына жан салмауда. Ризығын жер анадан тапқандардың бірі Тұран шаруа қожалығының төрағасы Хабибулла Әзімов. Ағалтын егу ісімен 1994 жылдан бері айналысып келеді. Бүгінде 860 гектар жерге мақта еккен ол, қосымша тұқымдық егіп, өсірумен де айналысуда. Жылына орташа есеппен 2000-2500 тоннаға дейін өнім жинайды. Түркістан сұрыпты мақтаның бұл түрі өнімді де көп беретін көрінеді. Сондықтан болар, шаруалар арасында мақтаның осы түріне сұраныс арта түсуде. Төртінші типті мақтаны әсіресе текстиль фабрикалары аса қажет етеді. Түркістан сорты 2019 жыл болса, 21 жылы шаруа қожалықтарға көпейтіліп жеткізіп беріледі. Өзі гүлге отырғаннан кейін бойы өсуден тоқтайды. Көсегінің салмағы 6 граммға дейін барады. Бүгін күнде мына тәжірибе учаскемізде 50 центнерден жоғары өнім күтіп отырмыз. Бізде 200-ден артық осы ауыл тұрғыны жұмыс істейді, тұрақты жұмыс істейді. Біздің техника базамыз, қайта өңдеу базаларымыз барлығы жеткілікті. Сол ашылған күнімізден бастап Россияның текстиль фабрикалары бен тығыз жұмыс істеп барамыз. Олар бізге жазын күні осы шаруа қожалықтарымызға керекті жанармай, минерал тыңайтқыштар алу үшін көктемнен бастап ақша беруін бастайды. Бұл шаруа қожалықтарымызға да, диқандарымызға да өте тиімді. Өзіміздің текстиль фабрикамызды модернизация жасап, осы айланадағы барлық шаруа қожалықтар мақтасында өзіміз дайын өнімге киім қылып шығарсақ деген ойымыз бар. Дегенмен шаруалардың проблемасы да жоқ емес. Дүниежүзілік мақта бағасының төмендеуіне байланысты шаруашылықпен айналысушылардың кірісі де азайған, ал су мәселесі жығылған үстіне жұдырық болып отыр. Дегенмен шаруалар бұл проблеманы тамшылатып суғару әдісі арқылы жартылай шешіп отыр. Барлық жалпы шаруа қожалықтар үшін су өте маңызды мәселе. Арыс-Түркістан каналында тоқтағаны ғана 10 күннен асып кетті. Температура қазірде 40 градусын үстінде. Соның үшін су мәселесі өте актуал мәселе. Біз азыр күнде жерасты өңірлерден суға батырмыз. 300 гектар жерімізге тамшылап суаруын қолдаймыз. Техниканың жаңа технологияларын қолдап, қаржыларын аздап жіберуге әрекет жасаймыз. Қожалық иесі мұнан өзге сүт өңдеу ісін кәсіп етіп, осы іспен 4 жылдан бері айналысып келеді. Зауыт күніне шамамен 40 тоннаға дейін сүт өнімдерін қайта өңдеуге қауқарлы. Тек сүт өнімі ғана емес, одан шығатын айран, қаймақ,
құрт, май, сүзбе секілді өнім дайындалады мұнда. Ауыл баласы болған соң сүт өнімдері мен құрт майды ішіп жемеген адам жоқ шығар сірәда. Бүгінде Кентау қаласына қарасты Қарашық елді мекенінде дәмі тіл үйіретін тура осындай 12 өнім осы Тұран шаруа қожалығына шығарылады. Онда ресейлік технология пайдаланылады. Жалпы 2015 жылы бұл технологиялар Ресейден 90-95 миллион теңгеге әкелінген екен. Ал халық тұрғындардан алынған сүт өнімдері Түркістанның айналасындағы халықтарға жеткізілетін болады. Зауытта екі қолға бір күрек таппай жүрген жергілікті 12 адам жұмыспен қамтылған. Олар үш ауысымда жұмыс жасайды. Бұл жерде істеп атқаныма 4 жыл болды. Бұл жерде жаңағыдай сүт өнімдерін өңдеп шығарамыз. Жалақымыз аймай айтамыз. Жұмыс тәртібі 9-дан 6-ға дейін. Күнде мысалы сметанадан бір 100 литрден шығарамыз. Бұл пастеризациядан өтіледі, гомогенизатор қылынады. Сосын жаңағыдай үйітіп дайындап қойылады. Жаңда стакандарға қойылып, дайын продукция магазиндерге таратылады. Жағдай жасап жатқан үшін басшымызға рахмет айтамыз. Ауылда 10 бастан 30 басқа дейінгі отбасылық сүт фермалары ашылуда. Осының нәтижесінде алғашында күніне 200 литрдей сүт қабылдаса, бүгінде оның саны 15-20 тоннаға дейін жетіп отыр. Алдағы уақытта өнім көлемін ұлғайту жоспарда бар, дейді шаруа қожалық төрағасы. Үстіне қайта өңдеу болғаннан кейін бізге әкелетін адамдардың малы көп болу керек. Соның үшін біз биылы 158 симментал порода мал сатып алып, осы халыққа тараттық. Оның шарты 4 жылдың ішінде бізге сүт әкеліп беріп құтылады. Біз әзір енді басқа ауылдарда да пункт ашайын деп жатырмыз. Бұл жерден пункт ашып, жерден сүтті қабылдау және бүйірге тасымалу организовать етеміз. Қазір күнде біз жақын ауылдардан қабылдап жатырмыз, олар өздері әкеп береді. Бұл өте тиімді. Біріншіден өздері әкесе, ол сапасы жоғары болады. Біздің лабораторият оны тексеріп алады. Атаулы әлеуметтік көмек алуға 480 адам өтінім білдірген. Оның 260-ын өтініші қанағаттандырылып, қаржылай қолдауға ие болыпты. Олар бүгінде мемлекеттен көмек алып, тұрмысын түзеп, кәсіп иесі атанып отыр. Солардың арасында көпбалалы ана Сайора Дадаханова да бар. Отағасы болса, тұрақты жұмысы жоқ, маусымдық әртүрлі қызметтер атқарады. Тапқан табысы ішіп жемнен артылмайтын көрінеді. Ел қатарлы тиісті мекемеге сәуір айында құжаттарын өткізген ол, үш баласына 21 мың теңгеден жәрдемақы алады. Ай сайынғы балалардың жәрдемақысын жинап, оған екі сауынды сиыр сатып алып отыр. Онысы бала шағасынан артылмайды екен. Сондықтан да келесі түскен қаражатқа мал алып, көбейтіп, кәсіппен айналысуды көздеп отыр. 521 мың алып, мал көбейтеміз деп, мал алып жатырмыз ғой енді, мал алдық. Сол мал шаруашылықты көбейтсек дейміз малды, малдан бастап. Ол соны алған малымыз осы міне. Ауылда бүгінде бір мемлекеттік, бір жекеменшік балабақша жұмыс істеп тұр. Жыл соңына дейін екі жекеменшік балабақша пайдалануға берілмек. Былтырғы тамыз айында басталған мына мектепке дейінгі ұйымның құрылыс жұмыстары бүгінде біткен. Тек ішкі сыртқы әрлеу жұмыстары ғана қалыпты. Егер құрылыс жұмыстары толықтай аяқталса, ғимарат іші 3-6 жас аралығындағы балдардың үніне толмақ, әрі 35 адам тұрақты жұмыспен қамтылады деп жоспарлануда. Құрылыс жұмыстарына толықтай дерлік отандық өнімдер пайдаланылыпты. Ал құрылыс алаңында жүрген қызметкерлердің барлығы да осы ауылдың азаматтары. Тіпті жайлы жиһаздардың өзі ауыл ұсталарының қолдарынан шыққан. Аумағы 40-20. Екі этаж, ішінде барлық бөлмелері бар. Төрт группаға төрт бөлме, оның дене шынықтыру, енді одан кейін неғысақ, физкультура, кухня, қысқасы, балдарға, қыздарға әдбеліне-әдбеліне төрт группаға төрт төлет әдбеліне-әдбеліне. Оның кейін кухниясы әдбеліне көріңіздер қазір. Барлық заман талымын сай ғой қазір. Ауылда жалпы 603 шаруа қожалық болса, олар 55 кооперативке біріккен. Ауылда сыбаға бағдарламасы да сәтті жүзеге асуда. Асыл тұқымды мал санын көбейтіп, ет сүт өнімдерін ұлғайту үшін мемлекет тарапынан қолдау көрсетілуде. Нәтижесінде шаруашылықтың тынысы кеңіп, елдің ырысы арта түсуде. Асан Рахымжан ең алғаш 2016 жылы несиеге 32 бас сиыр сатып алған. Қазір шаруашылықтағы мал саны 128-ге жетіпті. Жылына 2 мәрте 50 басқа дейін малды бордақлайды. Кейін ол қаладағы базар сөрелеріне жіберіледі. Зеңгі баба тұқымын көбейту үшін сыбаға бағдарламасына тағы өтініш беріп отыр.
неге осы 2019-ның аяғына дейін тағы бір 100 бас әкелеміз деген жоспарымыз да бар. Соны әкеп тағы осын ұлғайтсақ, осы шаруашылықты екі балабақшаға береміз, және де орталық ауруханаға тапсырамыз, үш жерге тапсырамыз. Не сүтін, етін жалпы осы жердегі өзіміздің неге жергілікті жерге өткіземіз етінде. Бордақы малдарымыздың шөп жемін бәрін өзіміз егеміз, өзіміз осы жерден шығып өндіреміз, оның бәрін өзіміздің жаңа жерімізден егіп, өсіріп бәрін өзіміз істейміз, оны өзіміз дайындаймыз оның бәрін. Қазір жеке қожалық жергілікті тұрғындар үшін кәсіп көзіне айналған. Ауылда тұрғындар жұмысқа тартылған, күн өткен сайын халық тарапынан сұраныс арта түсуде. Жана жағармай және тыңайтқыштар бойынша субсидия алды шаруа қожалықтары. Селитраға, одан кейін жаңағы минералды тыңайтқыштар түрлі макро-микро удобрение алғандарға тыңайтқыштар беріліп жатыр. Ауылдағылардың басты мәселесі не? Ауылдардың біздің басты мәселеміз ауыл шаруашылығында не бар? Бізде негізгі тапшылық болып жатқанымыз су. Су. Сол су жақсы болатын болса, бізде бір жылда екі өнім алуға мүмкіншілігіміз бар. Суды қай жерден аласыз? Бізге су Арыс-Түркістан каналы және Қосқорған су қоймасынан келеді. Ауылдағы ағайынның бос уақыты жоқ. Таңнан ала кешке дейін тірлік етіп, бала шағасының нәпақасын табу үшін тынбай еңбек етуде. Осылайша бірлігімен жарасымды тірлігі келіскен ауылдықтардың бір күні бір күнге жалғасып өтіп жатыр.